реформалар мен медицина қойымдарда вакцина бірінші және екінші компоненттерін жеткілікті көлемде бар. Өңірлерде вакциналау арттыру бойынша жұмысты жолғастыруға жет. Әкімдер мәселен ерекше бақылауда ұстасын. Адамдарға вакцинаны таңдау құқығы және тиісті ақпарат берілі тиіс. Әсіресе денсаулық сақтау министрлігі вакциналау арасындағы интервалды нақты анықтап, халықтың қалауына назар аудару керек. Бірінші маусымға дейін тұрғын үй коммуналдық шаруашылық тұрғын үй және әлеуметтік сала объектілерін дайындау бойынша іс-шаралар жоспарланып бекітуді тапсырамын. Солтүстік және шығыс өңірлерінің ауа райы жағдайларын ескере отырып, 1 қыркүйекке дейін білім беру ұйымдарын, 15 қазанға дейін барлық инженерлік инфрақұрылым, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, тұрғын үй және әлеуметтік сала объектілерін толығымен дайын болуын қамтамасыз ету қажет. Thank you.